Қазақ тілі асабай екемді тіл. Қалай сең, солай еле береді. Орамын, бұрамын тауып қисынын орайын келтіріп пайдалансаң, бұл тілмен сурет салуға, тас қашап, ағаш текеме тоюға болады. Бұл тілден майтамат десе де сияр, халықтың тіліне жырна құлақ салсаң, небір алуан шекер балдай татитын әріне, әріне әсте тоймайсың. Ғашықпын қазақ тіліне. Осындай майда, сұлу тілді қалай өгейсуге болады? Нұртас Оңдасынов. Армысыздар, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанда телеарнасының эфирінде тілтану жобасы. Қазақ тілінің көркемдігін көрсетіп, ана тілінде сауатты сөйлеуді үйрететін бағдарлама бүгін жоғарғы оқу орнында. Телесабағымыздың бүгінгі санында талапкерлерді қабылдау комиссиясын жұмысымен танысуды жалғастырамыз. Олай болса, арнадан алыстамаңыздар. Мен екінші высшее білім алуға құжат тапсыруға келдім. Сіздерде бұл оқу түріне очное отделение бар ма? Екінші высшее тек қана заочно оқи аласыз. Оқуға түсу үшін комплексный тестирование тапсырылады ма? Жоқ, оқуға қабылдау собеседование түрінде өтеді. Жақсы, түсінікті. Жоғарғы оқу орнына құжат тапсыру барысында осындай көріністердің көзге күйік түсіретіні жасырын емес. Тіпті заочно, очно сынды сөздердің тілдік қорымызға еркін еніп, еркін қолданыста жүргендігі сонша бұл сөздерді бөтендеп бөлектеудің өзі қиынға соғуда. Қалай болғанда да қазақ тілінде таза сөйлейміз десек, алдымен жат сөздерді анықтап алайық. Саламатсыз ба? Мен екінші высшее білім алуға құжат тапсыруға келдім. Сіздерде бұл оқу түріне очное отделение бар ма? Екінші высшее тек қана заочно оқи аласыз. Оқуға түсу үшін комплексный тестирование тапсырылады ма? Жоқ, оқуға қабылдау собеседование түрінде өтеді. Жақсы, түсінікті. Енді экранға назар аударып, мына сөздердің қазақшасын еске түсіріп көріңіздер. Высшее образование деген сөзді қазақшасын білесіз ба? Білемін. Мен жоғарғы білім дейді қазақша. Очное отделение деген сөзді көп қолданамыз, иә? Мысалы, студентсіз. Иә. Yeah. Ал осы очное отделение деген сөзді қазақша. Күндізгі оқу. Заочно деген сөз көп қолданамыз студенттер. Сол сөздің қазақшасы қалай? Сырттай. Комплексное тестирование деген сөзді қазақшасын білесіз ба? Ой, ондай білмеймін. То комплексное тестирование. Бірдеме бақылау. Собеседование деген сөзінің қазақшасын білесіз ба? Собеседование, әңгімелесу немесе сұхбаттасу. Бұл сөздердің қазақша аудармасын сөз қоржын айдарында назарларыңызға ұсынамыз. Жаңа сөздерді жаттап алсаңыздар, артық етпес. Высшее образование, жоғары білім, очное отделение, күндізгі бөлім, заочно, сырттай, комплексное тестирование, кешенді тестілеу, собеседование, әңгімелесу. Бәрекелді. Жаңа сөздерді жадымызға сақтап үлгерсек, пікір алмасуды неге таза қазақ тілінде жүргізбеске? Олай болса, тамашалап көрелік. Сәлеметсіз бе. Мен екінші жоғары білім алуға құжат тапсыруға келдім. Сіздерде бұл оқу түрінде күндізгі бөлім бар ма? Екінші жоғарғы білімді тек қана сырттай оқи аласыз. Оқуға түсу үшін кешенді тестілеу тапсырылады ма? Жоқ, оқуға қабылдау әңгімелесу түрінде өтеді. Жақсы, түсінікті.
Сәлем. Сәлем. Оқуға түсейін деп жүрсің бе? Иә, өзіңше. Мен уже құжаттарымды тапсырып қойғам. Молодец. Рахмет, енді бірге оқитын болдық қой. Возможно. Зато ертең бір-бірімізге поддержка көрсетіп жүретін боламыз. Иә, дұрыс айтасың. Бәрімізге де таныс жағдай болар. Жастарымыздың бүгінгі таңда таза қазақша емес, шала қазақша тіл сындыруы ащы болса да шындық болып табылады. Олай болса, көріністі тағы бір мәрте тамашалап, ана тілімізге жатпайтын сөздерді анықтап көрелік. Сәлем. Сәлем. Оқуға түсейін деп жүрсің бе? Иә, өзіңше. Мен уже құжаттарымды тапсырып қойғам. Молодец. Рахмет, енді бірге оқитын болдық қой. Возможно. Зато ертең бір-бірімізге поддержка көрсетіп жүретін боламыз. Иә, дұрыс айтасың. Қалыптасқан әдеттен таймай кезекті қала тұрғындарына береміз. Қарағандылықтар бұл сөздердің қазақша аудармасын біледі ме екен? А уже деген біз мысалы күнделікті тұрмыста уже деген сөздерді көп қолданамыз. Уже деген уже болды деген сөз бе не қалай? А өзіңіз осы уже деген сөзді қолданасыз ба? Жоқ, онда орысша көп қолданбаймын уже деп. Осы молодец деген сөзді қазақша аудармасын білесіз ба? Немесе бір баламасын? Енді жақсы. Өзіңіз мысалы балаларыңызды немесе немерелеріңізді бір қолпаштағанда қандай сөздер молодец деп айтасыз ба? Жоқ, молодец деп айта қоймаймыз. Өте жақсысың. Осылай болу керек. Молодец деген сөзді жиі қолданбайсыз? Жоқ. Мен өзім қазақ адаммын ғой, қазақ ұлтымын ғой. Мен өз тілімде сөйлеген жақсы көремін. Сөз арасында жастар көбінесе возможно деген сөзді қолданады. Мүмкін. Жастардың арасында зато деген сөз бар, осы бар. Зато, зато деген. Осы зато деген сөзді қазақшасын білесіз? Немесе? Біздің тілімізге сіңіп кеткен поддержка деген сөз бар. Осы сөзді қазақшасын білесіз? Оны білмеймін қалай. Жоқ, оны ойлану керек. Мен сразу айта алмаймын олай. Олай болса, бұл сөздердің дұрыс аудармасын сөз қоржын айдарынан біле аласыздар. Болашақта ана тілімізде сауатты сөйлейміз десек, жаңа сөздерді жадымызға сақтағанымыз жөн болар. Уже, әлде қашан. Молодец, жарайсың. Возможно, мүмкін. Зато, есесіне. Поддержка, қолдау. Бұл бүгінгі күні тілдік қолданыста күнделікті айтылып жүрген сөздердің бірін сараны ғана. Бір-бірімізбен пікір алмасқанда орыс тілді басқа да сөздерді қосып жіберетініміз жасырын емес. Олай болса, жоғарыда тамашалаған көрінісін таза қазақша нұсқасын тамашалап көрелік. Төл сөздеріміз көріністің көркін кіргізер анық. Сәлем. Сәлем. Оқуға түсейін деп жүрсің бе? Иә, өзіңше. Мен әлде қашан құжаттарымды тапсырып қойғам. Жарайсың. Рахмет, енді бірге оқитын болдық қой. Мүмкін. Есесіне ертең бір-бірімізге қолдау көрсетіп жүретін боламыз. Иә, дұрыс айтасың. Кешіріңіз, мен оқу уақытын төлейін деп едім. Ол үшін маған сіздердің банктегі реквизиттеріңіз керек еді. Мынау біздің реквизитіміз. Оқу ақысын төлегеннен кейін квитанцияңыздың копиясын тапсыруды ұмытып кетпеңіз. Әрине, рахмет. Сәлеметсіз бе? Бұл оқу орны частный ма, әлде государственный ма? Біз частный учреждение болып табыламыз, бірақ біздің түлектер мемлекеттік үлгідегі диплом иеленеді. Сонда студенттер платный түрде ғана білім ала алады ма? Жоқ, бізде мемлекет тарапынан берілетін және ректор тағайындаған оқу гранттары бар. Түсінікті. Қазақ тілі асабай көркем тіл.
Бұл тілде кез келген сөздің аудармасын немесе баламасын табуға болады. Дегенмен, оқу орнына құжат тапсыру барысындағы жаңағы бір көрінісі тамашалап, көңіліміз толмады. Сөз алмасу ана тілімізде жүргізілгенімен тұздығы жетіспейтін секілді. Мұның себебін бірге анықтап көрелік. Кешіріңіз, мен оқу уақытын төлейін деп едім. Ол үшін маған сіздердің банктегі реквизиттеріңіз керек еді. Мынау біздің реквизитіміз. Оқу уақытын төлегеннен кейін квитанцияңыздың копиясын тапсыруды ұмытып кетпеңіз. Әрине, рахмет. Сәлеметсіз бе? Бұл оқу орны частный ма, әлде государственный ма? Біз частный учреждение болып табыламыз, бірақ біздің түлектер мемлекеттік үлкедегі диплом иеленеді. Сонда студенттер платный түрде ғана білім ала алады ма? Жоқ, бізде мемлекет тарапынан берілетін және ректор тағайындаған оқу гранттары бар. Түсінікті. Ана тіліміздің келбетіне кесірін тигізіп тұрған бұл сөздер бәрімізге де таныс. Реті келген кезде жиі-жиі қолданып та жүреміз. Дегенмен, бұл сөздердің қазақшасын білеміз бе? Реквизит. Реквизит. Реквизит білмедім жата. Квитанция деген сөзді қолданамыз. Оның қазақшасы квитанция. Төлем ақы дейді. Аха, басқаша дұрыс жауабын білмейсің. Енді мен қазір толық айта алмаймын. А копия деген сөздің қазақшасы? Көшірме. Ал өзіңіз копия деген сөзді көп қолданасыз, көшірме деп қолданасыз. Копия. Копия. Аха, яғни орысша сөзді сөз арасында көп қолданамыз. Государственный деген сөзді. Мемлекеттік. Частный учреждение деген сөзді қазақшасы. Не, жекеменшік, не, мекеме. Платный деген сөздің қазақшасы. Плата. Платный. Платный, ақылы. Назарларыңызға бұл сөздердің аудармасын ұсынамыз. Жадыңызға мықтап сақтау үшін бізбен бірге қайталап отырыңыздар. Реквизит, деректеме, квитанция, түбіртек, копия, көшірме, государственный, мемлекеттік, частное учреждение, жеке меншік мекеме, платный, ақылы. Бәрекелді. Олай болса, мемлекеттік тілде сауатты сөйлем құрап, пікір алмасуды ана тілімізде жүргізейік. Ал біз жоғарыда көрсетілген көріністің дұрыс нұсқасын ұсынамыз. Кешіріңіз, мен оқу уақытын төлейін деп едім. Ол үшін маған сіздердің банктегі деректемелеріңіз керек еді. Мына біздің деректемеміз. Оқу уақытын төлегеннен кейін түбіртегіңіздің көшірмесін тапсыруды ұмытып кетпеңіз. Әрине, рахмет. Сәлеметсіз бе? Бұл оқу орны жеке меншік пе, әлде мемлекеттік пе? Біз жеке меншік мекеме болып табыламыз, бірақ біздің түлектер мемлекеттік үлгідегі диплом иеленеді. Сонда студенттер ақылы түрде ғана білім ала алады ма? Жоқ, бізде мемлекет тарапынан берілетін және ректор тағайындаған оқу гранттары бар. Түсінікті. Бағдарлама соңында жаңа сөздерді тағы бір мәрте қайталап өтейік. Аудармасын ұсынған бұл сөздер мемлекеттік тілде сауатты сөйлеуге септігін тигізеді. Высшее образование, жоғары білім, очное отделение, күндізгі бөлім, заочно, сырттай, комплексное тестирование, кешенді тестілеу, собеседование, әңгімелесу. Уже, әлде қашан, молодец, жарайсың. Возможно, мүмкін, зато, есесіне, поддержка, қолдау. Реквизит, деректеме, квитанция, түбіртек, копия, көшірме, государственный, мемлекеттік, частное учреждение, жеке меншік мекеме, платный, ақылы. Қазақ тілі сөйлеушілерінің саны жағынан дүние жүзінде 70-ші орында. Бұл көрсеткішке 10 өзгеріс енгізу әрбір қазақстандықтың адамзаттық міндеті.
Телесабағымыздың бүгінгі саны өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше, сау саламатта болыңыздар.